Осыдан кейін Иса қала қақпасы алдында салық жинап тұрған Матай Леуіні жолықтырды. Соңыма ер. Иса мінәжат етпек боп тау басына шықты. Ол түні бойы сол жерде болып Құдайға сыйынды. Ертеңгісін өзі таңдаған 12 шәкіртімен сәлемдесіп, оларды елшілер деп атады. Олар өзі Петр деп ат қойған Шимон, оның інісі Әндір, Жақып, Жохан, Филипп, Барталмай, Матай, Тома, Әлпей ұлы Жақып, Діншіл деп аталған Шимон, Жақып ұлы Яхуда, және кейін Исаға опасыздық жасаған Яхуда Искариот.